сұрақ сиқырдың келіп түсуінен бұрын одан қорғанудың шариғи бекітілген құралдары қандай жауап сиқырдың келіп түсуінен бұрын одан қорғанудың шариғи бекітілген ең маңызды құралдары төмендегідей шариғатта келген зікірлер мен дұғалар арқылы және хадистерде келген аллаһтан пана тілеу сөздері арқылы қорғану әрі осыларға ұйықтар алдында және әр парыз намазын сәлем беріп аяқтаған соң жасалатын зікірлерді айтып болған соң Аят өл курсиді оқу әрбір парыз намаздан кейін ыхлас фәләһ нас сүрелерін оқу ал таң және ақшам намаздарынан кейін оларды үш рет оқу түннің басталған шағында бақара сүресінің әмана расулу бим узлйи Раббихи аяттарынан басталатын соңғы екі аятын соңына дейін оқу түнде және күндіз, ма мин ма сөздерін көп көп айту әсіресе кез келген ғимаратта немесе шөлде немесе далада немесе теңізде тоқтап қонатын жерлерде таң және кеш басталар шақта үш реттен шай үнфил арди, алим сөздерін айту Әр осы зікірлер және пана тілеу сөздері сиқырдың түсуінен бұрын одан қорғанудың ең олы себептерінен болып табылады Әр бұл оларды шынайы түрде және иманмен аллаһқа қатысты шыншылдықпен және оған деген сеніммен әрі олар нұсқайтын нәрселерге көкірегі ашық болған күйде сақтайтын адам үшін ғана және олар Аллах тағалаға ол зиянды кетіріп бәлені жоюды сұрап көп жалбарынумен қоса сиқыр түскеннен кейін де оны қайтарудың ұлы себептерінен болып табылады ал Аллах бұл туралы жақсы біледі